Қайырлы күн. 2024 жылдың 9 айын артқа тастадық. Осы 9 ай ішінде қанша қандасымыз келді? 2024 жылы 12325 этникалық қазақ тарихи отанмен табысып, қандас мәртебесін алды. Жалпы 1991 жылдан бері республикаға 1 140 000 этникалық қазақ оралды. Олар қай елдерден келді? Қазақстанға келген қандастардың 45,6% Қытайдан, 39,2% Өзбекстаннан, 5,15% Түркменстаннан, 5,14% Моңғолиядан, 3,11% Ресейден және 1,12% басқа елдерден. Биыл 1-ші қыркүйектегі жағдай бойынша еңбекке қабілетті жастағы этникалық қоныс аударушылар саны 58,2%, еңбекке қабілетті жастан кіші 39,4% және зейнеткерлер 9,4% құрайды. Еңбекке қабілетті жастағы қандастардың ішінен білім деңгейі бойынша 17,8% жоғары білімді, 24,2% орта кәсіби білімді, 54,1% жалпы орта білімді. Құрметті қандастар, отандастар қорының байланыс орталығының бар екенін естеріңізге саламыз. Төмендегі нөмірге хабарласып, туындаған сұрақтарыңызға жауап алсаңыз болады.